Отбасында қыз бала дүниеге келсе, өте қуанышпен ырыс алды қыз. Қыз үйдің құты деп қуанған. Армысыздар, эфирде шындығы сол. Бүгінгі бағдарламамызда қызы көп отбасыларды талқылаймыз. Біздің алғаш кейіпкеріміз бес қызды қияға қондырған Нұрғалиша Тіналиева. Жас 40-қа жетпей жолдасынан айрылса да бес қызды бағып қағып, жақсы тәрбие берген үлгілі ана. Енді бейнебаянға кезек берейік. Қазақ халқы бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлген. Соның ішінде қыз баланы тәрбиелеудің машақаты көп. Сондықтан болар халық арасында үш қыз тәрбиелеп өсірген ата-ана жұмаққа барады деген сөз бар. Бұл да тегін айтылмасы керек. Алайда кейбір әкелер шаңыраққа ие болатын ол баланың туылмағанына налып жатады. Бәлкім ол да дұрыс шығар. Ал біздің бүгінгі кейіпкеріміз қыздарының барына шүкіршілік етеді. Қыздарым өмірімнің гүлі мен сәні. Бұл бес қыз өсіріп отырған Нұрғалиша ананың жүрек жарды сөзі. Бүгінде қыздарының қияға қондырып, немерелерінің қызығын көріп, бақытты әже атанып отыр. Кейіпкеріміз өмірдің тауқыметін көп көрген. Жолдасынан 38 жасында айырылды. Бес қызбен жастай қалған келіншекке кілең қыздарды тәрбиелеп жеткізу оңай соқпапты. Отбасында қыздарды тәрбиелеу өте қиын. Қыздардың бейнеті көп, қыз баланың бейнеті көп дейді ғой. Қыздардың қызығы да бар. Тәрбиелеу өте анаға өте қиын. Иә. Мен қыздарымды қияға қондырып, бәрін өсіріп осы қалаға жеткіздім. Қыздарым Құдайға тауба, бәрі бір-біріне отбасы болып отыр. Қиындығы көп бейнеттің бүгін зейнетін көріп отырған ана үшін бес қызының орны бөлек. Есімдерінің де өзіндік сыры бар. Мұрагерім болар, ол болмады деп іштей өкінген кездерде болған, бірақ бес күйеу баласы ол баланың орнын толтырып отыр. Анамызға рахмет, өстіп бізді өсірген. Бәріміз біз бауырмашылмыз, бір-бірімізге жақын. Мен кіші қызымын, анамыз менің қолымда тұрады бірге. Ал енді осы кейіпкеріміз Нұрғалиша Тіналиеваны ортаға шақырайық. Қош келдіңіз студиямызға. Ал енді бірінші сұрақ, Нұрғалиша апай, қыздарды өсіру қиын ба? Әрине, қыз баланың бейнеті көп. Қыз бала тәрбиелеу деген өте қиын анаға. Енді бәрін тәрбиелеп осы қалаға жеткіздім ғой, бәрін оқытып. Қыздарымды қияға қондырдым, бәрі бір-бір үй болып отыр. Ұлым жоқ болса да бес күйеу балам өзім баламдай. Өзің анаң бауырыңа тартып, балаларыңды, күйеу балаларыңды бауырыңа тартсаң, өз ұлыңдай болады. Менің күйеу балаларым бәрі өз ұлымдай. Ұлым жоқ екеніне мен өкінбеймін. Күйеу балаларың шынымен де сізге анасындай қарайды? Иә, анасындай қарайды бәрі, мамалар. Өзім балаларымдай, ұлым жоқ болса да. Жалпы осы қыздардың ұлдан жақсы деп жатады, ата-анаға деген көзқарасы, жанашырлығы. Қаншалықты тұрасыз? Асты үстіме түсіп кесем, қонақ болып кетем қыздарыма. Бәрі бір-бір үй ғой енді. Бір қызым Жаркентте тұрады. Екі қызым осы Алматыда тұрады. Бір қызым Өскеменде тұрады. Бір қызым қолында ғой енді, қолындамын сол қызымның. Шымкентте тұрамыз өзіміз. Қыздарымның бәрі жақсы, бәрі мені төбесіне көтереді кесем, күйеу балаларым бәрі. Бәрі жақсы, бәрін оқыттым, тоқыттым, иә. Ол тумадым ау деп бір кезде мен өкінген кездер болды. Бәрі Құдайдың қолында ғой ол. Мен қазір өкінбеймін. Осыған тауба деймін. Қазір жиендеріңізде жақын өз балаларыңызда өз немерелеріңізде. Екі немерем келіп отыр. Алтынай, Сәуле деген. Отбасында кілең қыз туғаннан кейде отбасында бір кикілжіңдер туып жатады. Кейде осы басқа бір әйел алып, ұл туғызам деп туғызады, сосын кейін болмағасын мысалы басқа бір отбасыға кетіп жатады. Жалпы қызы бар отбасы қалай екен? Есмұхан аға, сізде бір бес қыз тәрбиелеп отырсыз, солай емес пе? Аллаға шүкір, енді бесеуіміз үшеу. Бүгінде солардан немере сүйіп отқан жайымыз бар. Үш қызымыздың үшеуі де мен ешкімнің бес ұлына айырбастамас едім. Өйткені қыздарым менің барым, арым, намысым, болашағым, арқа сүйерім, концерті концерт бағатын, қолдаушым. Бәрі өз мамандығын тапты. Бүгінде енді біздің мынау немерелеріміз сол шешелерінің жолын қайталайды. Біз қандай тәрбие бердік шешесіне, бұлар солай. Мысалы үшін қазір немерелерім ас мәзірін жасауда, картошка аршып, нан илеуде қыздарым.
Мен осының бәрі тек қана бір хозяйственный емес, рухының биіктігі, ел сүйгіштігі, жер сүйгіштігі, жалпы тілін сүйгіштігі, халықты сүйгіштігі міне осының бәрі формироваться етеді. Соның ғой бұлардың негізгі анау дене түзу болатыны табиғаты түзу, оу, шыққан тегі түзу, тегіне байланысты. Біздің шешелеріміз әкейдің алдынан қисық өтпейтін ғой. 12 бала тауып. Баяғыда бір біздің үйдегі жеңгең айтады ғой. Ой, мамаларыңа қой десеңдерші, бізбен жарысып туа береме деп. Соны мен айтсам, өдірім қалсын, өздері бағып алсын, мен туа берем, дейді ғой. Сол сияқты мынау неғұрлым бала көп болған сайын үйде татулық болады. Береке болады, ынтымақ болады. Кішілік үлкендік болады. Сыйлау болады, біріне бірі кешіру болады. Сондықтан мынау әлгі оның енді қыз балма дегеніне байланысты емес меніңше. Мына кісі жақсы айтты. Қазір менің бір екі күйеу балам бар, әлгі ана өз қыздарымнан жақсы көремін әлгілерді. Ұлыңыздай, ұл балаңыздай серік болатын, сырласатын. Серік болатын, сырласатын. Қазір ол балалардың көбі бізге ақылшы. Біз қазір үлкен кәрі шал болып, солардың ақылын, парасатын, дұрыстығын тыңдап отырамыз. Солармен бірге советчик. Қазір біз консультант ретінде өмір сүреміз. Осы біздің қазақ қоғамында енді қалыптасқан дәстүр бар ғой. Қандай қазақ болса да ұл болғанды жақсы көреді. Мына дамыған мемлекеттерде Америка Құрама Штаттары болсын, Еуропа, олар қарамайды. Ұл ма қыз ба, Құдайдың бергені. Қызы болсын, ұлы болсын, кәдімгі жақсылап тәрбие беріп өмірге диплом дейміз, басқа жағдайларын жасайды. Енді осыған, осы нарықтық экономика кезінде біз де соған келе жатырмыз. Қанша отбасыларды білеміз қазір? 5 ұлы бар, 6 ұлы бар. Сонда кейбіреулердің отбасында 4-5 қызы бар. Сол осы қызы бар отбасыларға олар жете алмайды. Мен бір діндар досым айтатын еді жаңағы. Енді ұл бала көп болса енді соғыс болады деп жатады ғой. Ауыл сол айтатын, қыздар көп болса ақыр заман болады деп. Бұл сонда бір ақыр заман белгісі ме? Ұл болсын, қыз болсын, егер жаңағы жақсы тәрбие берілсе, оның дінде ешқандай жаңағы алалау деген нәрсе жоқ дінімізде. Бірақ мына нәрсе бар, ақыр заманның аламаты деген. Баласы ата-анасына әмір беретін болады. Баланың ата-анаға деген құрметі азайса, сол ақыр заманның белгісі дейді. Ақыр заманның қашан келетінін енді бір Құдай біледі. Жақында бір қызды көрдім, шетелге кетіп бара жатыр екен, бір шетелдіктің етегінен ұстайын деп жатырмын. Өйткені елде қалсам, ол жасы 26-27 кеп, мен жаңағы құрбыларым құсап күйеусіз қалам. Қазақстанда ер адамдар аз, күйеуге тиетін мүмкіндік аз дейді. Қазақстанда мына 18 бен 25 жас аралығындағы қыздарға 7-8-ден келеді екен еркек. Ал енді 35 бен 45-тің аралығындағы еркектерге әйелді 28 әйел келеді екен бір еркекке. Расында да енді ол қоғамымыздағы ең енді былайша айтқан кезде қиын мәселе ол. Осы жерде бір мен бір келіспейтін жерім бар деп өзім ойлаймын. Себебі жаңа айтып отырмыз ғой, жаңа қыздар көп екен деп. Мысалы өзі тәрбиелі, инабатты, оқып бітірген бұл қыз болса, ол ешқашан да мен өзім ойлаймын, ешқашан жерде қалмайды. Ондай жақсы адамдар бірінші өтіп кетеді. Ал жүре-жүре мысалы өмірдің ағымына байланысты неше түрлі болып өзгереді ғой. Тағдырлар өзгереді, сонымен жаңағы қалып қояды қыздар көбінесе. Индира айтыңызшы, осы стресстік жағдайларда қыздар көп туады дейді. Мысалға айтып жатырмыз ғой, жаңағы өзіміздің ұлт дәстүрімізде енді әрбір жанұяда ұл болса мұрагер болады деген сияқты осындай пікірлер бар енді халқымызда. Ал медициналық тұрғыдан алып қарайтын болсақ, шын мәнісінде де мысалға әкесі де сол баланың, шешесі де баланың мысалға генетикалық ақпаратты берген уақытта екеуі де 50%-дан береді екен. Сонда мысалға мынандай ғылыми тұрғыдан мәселе жоқ. Ұл балаға көбірек мысалға әкесі жағынан жаңағы ұрпақты ұрпаққа беріп отыратын генетикалық ақпарат көбірек беріп, қызға мысалға азырақ беріледі деген ондай жоқ. Де әйел қыз туа берсе кейде тастап кетіп қала жатын жағдайлар болады. Мысалға ешқашан да әйел адамды кінәлауға болмайды. Неге десеңіз, әйел адамның ағзасында клетканы алып барайтын болсақ, оның хромосомалық құрамы, жыныстық хромосомасы X, X деген екі хромосомадан тұрады. Ол деген сөз, тек қана
ғана жынысы әйел адамдарда болады. Мысалға, ер адамдарда ол XY болады. Сондықтан да бала ұрықтанған уақытта Y хромосоман болашақта ол ғылып жасайтын жаңағы гендік ақпаратты жаңағы ұрықты салатын ол әкелер. Міне, сондықтан да әйелді еш қашанда кінәлі болмайды. Неге десеңіз, әйелдің ағзасында Y деген хромосома жоқ. Оның мысалы, Жапонияда жесілкінісінен кейін белең алыпты мысалы. Қыздардың көп дүниеге келуі. Чилиде де сондай болды. Ондай стресстік жағдайларда әсіресе ол ер адамға қатысты таға айтатыным. Егер де ер адамда стресстік нәрселер жағдайлар көп болатын болса, оның сперматозоидының құрамындағы X хромосомасы көп, жаңағы сперматозоидтар көбейіп кетеді. Неге десеңіз, X хромосоманы алып жүретін сперматозоидтар, олар өте нәзік болады да, кез келген стрессте олар жаңағы ұрықтануға жарамай қалады. Қыздардың жалпы дүниеге келгені ол берекенің келгені, сұлулықтың келгені, нәзіктіктің келгені, адамшылықтың келгені, сұлулықтың келгені. Енді қыз бенен бәрін теңестіруге болады. Сол қыздарымыздың қалай өскенін білмейміз. Мен осы үш қызым біреуіне қабақшытып қараған адам емеспін. Тентектік болса шешесі басып жатады. Өзі біреуі егіз. Екеуінің арасы 11 минут. Сол екеуі қазір ана күйеу балаларымен бажа ойынды бірне бір. Солардың татулығын көргенде мен соғынша қыз балаларым жақсы екен дейсің. Аллаға рахмет, Алланың берген сыйы ол. Ал енді айтады, үш баласы, үш қызы бар адам жұмаққа барады деп. Барам де ешқандай қарсылық жоқ. Жұмаққа өзі бұрында дайын тұрған сияқтымыз. Өйткені бала кезімізде ешкімнің алдына аттамаған қазақпыз ғой. Осы бір біздің бір жездеміз жаңағы әпкелеріміз үшінші қызды қатарынан туған кезде роддомға бармай қапты, перзентханаға барып ренжіп жаңағы тоң теріс жатып алыпты жаңағы. Сондай да бір жағдайлар болады ғой енді. Жалпы мұрагер болмады, менің артымды басатын тұяқ керек деп көбіне айтып жатады ғой енді. Әлгі қорғаушы да керек, батыр да керек, тұлға да керек, шаңғарақ ұстайтын да керек, туыстар да керек. Но бірақ қыз одан қай жер кем. Сондықтан бүгін мынау жасап отқан передачаңыздың өзі осы екі мағынаны біріктіретін сияқты маған қарағанда. Оны Алланың бұйрығы біледі. Және соның уақыты біледі. Мүмкін анау келіншегіңізді әлді әлпештей берген кезде тағы да бірнеше бала табатын ба еді. Оны жекімей, оған одыраймай, үш қызыңды ары қаратай итермей, ой немене бір ол қыздар деп. Сондықтан оның бәрі де тілекке, ниетке сүнгі. Бірақ сөз ғой, Алланың бұйрығына байланысты. Қазақта бір басқа түссе баспақшы деген сөз бар ғой. Менің шешем асырап бағып өсірген 16 бала тапқан екен. 16 баланың барлығы жер астына кеткен. Мені сол сауғалап Құдайдан бір адамнан бір сұрап асырап алған. Мен біреудің асырап алған жалғыз қызымын. 16 баладан айырылып отырып, енді қызды асырап алу, ол баланы ұлға, қызға бөлуден емес қой. Сол ниеттің өзгеруі кейін туды. Бұл тасушылықтан, көкірекшіліктен туған дүние деп есептеймін. Неше қыз таптың деп әйелді қорлап тастап кету, әйтпесе неше ұлды қатар тапқан әйелді де қорлап тастап кетіп жатқан азаматтар бар. Енді азамат деп айту да қиын, ер адамдар бар. Нұрғайша өте дұрыс айтты, қыз баланы тәрбиелеу өте қиын деді. Мен енді әрине ұл баланы тәрбиелеу де оңай емес. Қай баланы тәрбиелеу де оңай емес. Сіздің бес қызды осыншама дәрежеге жеткізіп, ұясына қондырып, одан немере сүйіп, қызық көріп отырғаныңыз сіздің мықтылығыңыз. Ал кез келген еркектің қолынан келмейтін шаруаны жасаған сізге денсаулық тілеймін. Біздің екінші кейіпкеріміз бар, 8 қыз дүниеге келтіріп, барлығын бағып баққан, қыздардың барлығы үйлі баранды, Әлия апай, бейнебаян тамашалап жіберсек. Кілең қыз тудың деп кейде жарымен ажырасуға бел болып жататын отағасылардың бары.